Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бүгін біздің студиямызда Қазақстанның мықты, жеңіл салмақтың мықты жауынгері Олжас Есқараев. Олжас, қош келдің. Рахмет осылай бізге көңіл бөліп келіп отқаныңа. Олжас, біздің NFC 30 жарысымызда азғандай уақыт қалды, 20 күндей қарсыласыңды көрдің. Жалпы сенің жаттығуың қай жерде, қалай, кіммен өтіп жатқаның туралы айтып жіберсең. Қош көрдік, рахмет шақырғандарыңызға. Дайындық қазір осы Алматы қаласында өтуде. Қазақстан мықты топовый байыстері, жоғары лигада өнер көрсетіп отырған жігіттер Артем Резников, Асиф Тагиев, Адил Боранбай, Азамат Бақытов бірге жасап отырмыз бәріміз. Тұрақты зал жоқ, әр залда қай жерде мықты жігіттер сол жерде жағалап жүрміз ғой қазір. Сол дайындық ойдағыдай өтуде. Алла қаласа енді барымызды саламыз деген ойдамыз. Өзің қарсыласын көрдің ба? Мен жаңа былай кездесуді айтқан жоқпын, жалпы жекпе-жектерін, оның дайындығын, базасын. Мен енді былай шердогын қарасам, 11-1 еркін күреспен жақсы айналысқан, мықты Ресейдің мықты проспекті емес, кәсіпқой деңгейдегі спортшы деп айтуға болады. Өзіңе қалай, осындай сенің карьерыңда сондай спортшы кездесті ма саған? Әлде де бұл басқаларына қарағанда мықтылау ма? Қазір рекорды бәрі мықты болып тұр. Енді ол дайындығы қалай екенін көреміз да? Жоқ, дайындығы болмай қой, қазіргі тұра деңгейін айтады. Деңгейін енді кіммен шыққанына қарай, мықты болмаса 11-1 рекорд болмайды ғой. Жоқ. Сен менің сөзіммен келісесің, иә? Бұндай спортшы сенде болған жоқ, дұрыс па? Бұндай қарсылас. Менің ойымша, менің өзім жалпы анализім бойынша. Иә, мықты спортшы болсын. Жекпе-жектерін көрдің бе? Жекпе-жектерін көрдім. Жақсы күреседі, стойкіде де істейді. Темп объектейді, жаңағы бірінші нөмір болып адамға ұмтылы. Басында саған ол қарсыласты берген кезде басқасын таңдау, кішкене ойланып қалу деген болған жоқ па? Енді ойланасың әрине, бірақ енді жекпе-жек болғаннан кейін тәуекел деген бар ғой бізде. Иә. Тәуекелге бел буамыз, қалай келеді солай күтіп аламыз. Жекпе-жекті қалай аяқтаймын деген ойым болды. Жекпе-жек енді бір мынандай раунд, мынандай деймін, до конца аяғына дейін дейді ғой, аяғына дейін характерді көрсетіп, бар бензинді жағып, бір жақсы бой көрсетуге тырысамыз ғой. Сенің базың, мен білетін болсам, қазақша күрес. Мен шынымен айтсам, бірінші рет сөйлесіп отырмын, қазақша күрестен шыққан бала қазір айманда жүрген. Мен үшін ол шынымен айтсам, қуанышты хабар. Қуанышты жағдай, неге десең, қазақша күрес өзіміздің ұлттық спортымыз. Қазақша күрес туралы айта аласың ба? Ол MMA-ге өте жақсы әсерін келтіретін, жақсы физикалық жағынан, техникалық жағынан, тағы да басқа қандай аспекттер бар, пайдасы тигізетін MMA-ге. Қазақша күрес енді бізде өте физикалық жағынан жақсы ғой, адамға алысқанда да оны ешқандай бір басқа күрестерден бір ерекшелік бір минусын көрген жоқпыз, аллаға шүкір. Тағы жастарға айтып өтетінім, қазақша күреспен айналысыңыздар. Ал кезінде қажымұқан аталарымыз, балуан шолақ аталарымыздың бәрі қазақша күрестен балуан болып әлемнің түкпір-түкпірінде керек десеңіз ереже жекпе-жекте де өздерінің мықтылығын көрсетті ғой сол спортта. Техникалық күрес қой негізі. Жамбас әдістері кішкене келеді ғой, анау сеттің ішінде де тақалған кезде де жамбас әдістері өтіп кететін кездер болады ғой. Егер ұлың саған бір күн ішінде үйге келген кезде әкемен MMA-мен айналысамын десе, сенің ойың сол туралы қалай қабылдайсың, сонда сол туралы айтып жіберсің? Ұлымыз енді MMA-мен айналысамын деп келсе екен, әрине қуана оны демеуге тырысамын. Неге? Өйткені дәл қазіргі уақытта қауіпті болып қалды ғой, кеше көріп жатырсыздар ғой өздеріңізді, анау шеруге шығып жатыр, басқа неде білесіздер ғой. Басқаларды білесіз, шашын өсіріп түрлі түсті боянып қайдағы жоққа еліктеп кеткенше нағыз еркектің спортымен, нағыз жігіттің спортымен айналысқан қуанышты жағдай ғой. Олжас, енді сенің жекпе-жектеріңді қарай отырып, сенің жаттығуларыңды инстаграм барып құдай шүкір соның бәрін қараймыз, бірақ сенің инстаграм қатты дамыған ау деймін да, соған қарағанда бір хайп деген мәселе, жаңағы басқа қазір осы спортта жүрген спортшыларды көріп отырсың. Енді хайп деп қысқаша айтайық, хайп жасайтын спортшылар аралас жекпе-жекте енді шамамен бір 30-да 70 деп айтсақ болады, 30% MMA-да жүргендер хайп жасай алады. Қалай ойлайсың, сол саған проблема ма, сен сол хайп жағынан жұмыс жасамай жатқан? Бір айтарлықтай проблема емес,
жұмыс жасап, кішкене ұят деген нәрсені алып тастап, кішкене кірісіп кетсе болатын сияқты ол. Ардақ Назаров та, мен хайп деп айтпаймын, бірақ Ардақ Назаров ағамыз өзінің әңгімесі арқылы, өзінің жаңағы подачасы арқылы, видео түсіру арқылы, Инстаграм миллион, да, былай қарасаң. Действительно, бәрі былай қарасаң, қазір әрбір жас бала Ардақ Назаровты танып біледі. Енді бұл жерде мен бір нәрсе бар да, бұл жерде тек қана жаңа ақша табуда емес, популярность жинау емес, бұл жерде насихат жасау. Ардақ Назаров бүгінгі таңда өзінің тарапынан ағамыз ретінде кәдімгі жастарға дұрыс үлгі де, жақсы жағынан кәдімгі келтіріп отыр да. Сенде де мүмкіндігің бар да, мына қазақша күресің арқылы өзінің жаңағы шеберлігің арқылы жастарға насихат жасау. Соны да ойланып көру керек дегенмін. Дұрыс айтасың. Алдағы уақытта бәрі қазір таңғалатын заманда алдағы уақытта солай қазақша күрестің киіммен жекпе-жекке шығып қоятсақ таңғалып ол да ойда бар да көреміз деді. Мен мына жағдайды түсінбей қалдым да, сен бушуда отыру керексің. Иә. Соңғы бұл жекпе-жек қалай ма? Былай айтып кетейік. Жоқ, турист ма, турист келген жоқсың ба? Мен туристім ғой. Иә. Әрлімен. Иә, әрлімен. Ағам ғой әлі. Жолды берді. Болды түсінді. Әділ бауырымыз ғой, Олжас. Мықты болар. Олжас, Шырдоқ туралы айта кететін болсақ, өзің Шырдоғыңды өзің біліп отырсың. Бүгінгі таңда қазір жастарды қарайтын болсаң, көбі нөл деген цифрадан айырылса келмейді да. Өзің Шырдоғыңды айта отырып, бір жеңілістер де бар, жеңістер өзің қалай айтасың сол туралы бір қандай қателіктер болды жаңа жеңілістер келген кезде қандай өзің тарапынан қалай айтсам мүмкін бір спортшы айтады мен енді көп айтқысы келмейді бірақ күйеулер айтады маған мен жаттығу жасаған жоқпын маған шығып кеттім или там үйде жүретін телефон соқты шығасың ба деді шықтым енді қате өзінен дұрыс па оған шық деді шығасың ба шықпайсың ба өзің қарайсың ал енді сенің тарапынан бір жаттығуда бір тактикалық дайындығыңда басқа да процестерде қате болды ма өзің тарапынан? Қате болды, қате бірінші жекпе-жек, бірінші жаңағы жеңілістен бастап былай қысқа айтып кетсем. Сол бүкіл жеңілістерін айтасың? Бірінші жеңілісім 2014 жылы алғаш айттым, селекшн қаскелеге болды. Бір апта қалғанда айтты дегендей сондай салмақта болмай шығып кеттім. Шығып басында жаңағы барынша өзім барымды таусылып қалдым бензин. Сөйтіп отырып қалдым. Екінші жекпе-жек уже аяқтан травма болып, травмадан кейін сразу үлкен жаңағы IC бізде болды ғой асығып шықты иә сол кезде асығып шықты қай жерде болған ма бізде Алматы аренада болды ғой арман оспанов шықты жоқ ол алдында ең бірінші болған иә сол кезде шықты мен сол кезде ұтылдым бір жыл үзілістен кейін келіп бір айдай формада сияқты болып сезім ана ішіне кіргенде уже басқаша ал үшінші жеңілісте ол кезде дайындықтың бәрі жақсы болды өте Игорь Фунчик арланда дайындады ол жерде кішкене қалай айтса болады рухани жүрмей де қалды солай ұтылып қалды ал қалғандары алдындағы екі жеңіліс ол жаңа айтқандай ғой дайындықтың кесірінен сол ертең қара мынандай жағдай сенің салмағыңда тек қана қазақстандық емес өзіңнің жерлесің кәдімгі ауылдасың азамат бахытов болып тұрсыз да азамат бахытов ертең поездқа жақындайды образно айтайық иә поездқа жақындайды допустим, сенде болсын, ода болсын, пояс болады да, белбеу. Бір бірімен тойсасың ба, тойсасың сол мен үшін сұрақ па? Қызық сұрақ. Бәрінде қызық шығар деп ойлаймын. Иә. Азамат, мен қысқа айтып кетейін, азамат бауырым ма? Иә. Бұл жерде қазір былай дайындалып отырмыз. Ол жерге шығып алдық. Енді уақытында қалай болады екен? Мысалы қазір мықтыларды қойып жатсыздар да, Дагестаннан әкеліп оған да соперник, без поражений, маған да мықты. Ойынша сырттан мықтыларды әкеле берсеңізші екеумізге жоқ ол жерде былай болады да қара азамат кім олжас ертең қазір бүгінгі таңда сіздің салмақта 7 баладай бар контракт болдырып ертең 10 бала болады жаңағы 5 бала қазақстандық болады 5 жаңағы шетелден болады содан кейін ішінде рейтингтер кетеді да қалай дегенде де екеуің кездесіп қалуы мүмкінсің ба мүмкін поезды ол бірінші алса иә алсын жол болсын мен бірінші алсам мен былай жүріп кетейін деген сияқты ғой иә менің сұрағым мен мындай ғой сенде поезд болса ода поезд болса екеуің төбелесіп қалу мүмкін ба мүмкін емес па мен ешкімді төбелесем деп жекпе жекке шақырмаймын ол NFC шешеді иәесі жоқ біз қоямыз ал азамат екеуіңді қоямыз
Азамат бауырым ешқандай болды сол ғой сұрайын Азамат осы жерге келді да сенен бұрын Фанилмен оның алдында байқаған шығарсың инстаграмда бір екі сұрақтар болды Азамат бензин туралы айтты ана давакизи деп бірінші қарсыласымды ұтып алдым енді мен жайлап егер көрермендердің комментарийларын тыңдайтын болсақ өзіміздің пікіріміз мына Азамат ол салмақта өзің сияқты мықты спортшының бірі ғой енді былай қарасаң егер мына қарсыласың өтетін болса мен өзім сондай бір шешім қабылдап алдым да поискқа төбелестіруге болады деген да сонда алдында жаңа фанилмен сөйлесті екеуі бір біріне уәде берді иә қазір болса мен бірінші ұту керек құдай қаласа болса одан кейін шығады деп өзің ойың қандай фанилді алуға ма әлде фанил мықтылау ма фанилді былай танығанмен бір залда көрген емеспін қазір фанил туралы жаңа фанил ана команда мына команда емес мәселен фанил чемпион чемпион мына он адам соған қарсы бәрі солай ғой бәрі чемпион сол мәселе ғой менің ойымша енді азаматпен жасап жүргеннен кейін азаматтың бәлкім күресі одан мықты енді фанил ол жайда жай чемпион болған жоқ фанил опытный боец тәжірибелі асада қанша бой өткізді бір қызық жекпе жек болады деп ойлаймын азамат ұтатын сияқты олжас енді осы жерге келген спортшылардың бәрінен сұрағымыз бар бүгінгі таңда сен не істейсің контракт қол қойдың сенің болашағың туралы білгіміз келеді да әрбір адам өзіне жоспар жасап алады мен болсам бір екі жылға енді бәріне құдайдың несі ғой үкімі ғой бірақ дегенмен бір жоспар жасап қоямыз да өзімізге осылай жүреміз осы бағытта басамыз деген сол бағыт сенде қалай сол жоспар қалай не істейсің болашақта сол туралы айта кетсең қазір спорттамыз ғой кәсіпқой енді бір қазір жасымыз 29-да бәрі дұрыс болып жарақатсыз жақсы келе жатсақ бір 4-5 жыл көлемінде осы спортта болып ары қарай бір бәлкім шәкірттер тәрбиелеп біз жетпеген жерге сол мұхиттың ар жағына бәлкім жетіп те қалармыз бірақ бізден асып шығатындай шәкірттер тәрбиелесек деген ойдамыз енді иншалла мұхиттың ар жағы емес мұхиттың бері қарай тартып алу керек қой ар жақта ол да бұйыртса иә ол менің жоспарым ал енді олжас бауырым саған алла разы болсын рахмет келгеніңе бүкіл сұрақтарымызға жауап бердің жалпы енді бұл бағдарлама көрермендер үшін екенін түсінуің керексің сосын сен үшін де ол өте маңызды неге десең әрбір батырымызды осы елдегі халық тану керек көру керек өзімнің соңғы сөзім көрермендерге содан кейін аяқтаймыз көрермендерге барша көрермендерге рахмет қолдап осындай жаңағы айтамыз ғой диван батырларға да рахмет бізге ана керек ар смс не жазып комментарий жазып бізді ары қарай мотивация ғой біздің өзімізге сіздерге де рахмет осындай қазақтың жігіттерін көтеріп әрқашан осылай жүре берейік қазақтың жігіттері чемпион бола берсін ал сол үшін алтай айтпыс ал енді құрметті көрермендер баршаңызға бізбен бірге болғандарыңызға рахмет бүгін бізбен бірге болған олжас есқараев қазақстанның мықты спортшысы ертең құдай қаласа 30-шы NFC-де 9-шы сәуір күні сағат 7-де найза тәуелден көре аласыңдар бұл бала жеңе ма жеңбей ма қараңыздар жер болмаңыздар ассалаумағалейкум